Боровичок сауықтыру орталығында Абай күні өтті. Онда балалар театрланған қойылым қойып, ақын шығармаларынан үзінді оқып, көрме ұйымдастырды. Сонымен қатар Абай мен Тоғжан ауылы тігілді. Бүгін Астана қаласының білім басқармасы жазғы демалысты ұйымдастыру бойынша баспасөз турын өткізді. Мекеме Ақмола облысының Ақкөл ауданында орналасқан. Сауықтыру орталығында биыл 1000-нан аса бала демалады. Оның тең жарымы жалпыға бірдей міндетті оқумен қамту бағдарламасы аясында тегін қамтылды. Демалыс 29 тамызға дейін жалғасады. Жалпы қалалық білім беру ұйымдарының базасында 155 демалыс лагері бар. Оның 85-і мектеп жанындағы, 68-і бейіндік лагер жұмыс істейді. Жалпы жаз мезгілінде 135 мыңға жуық бала қамтылды. Қалалық мектептерге қарасты 200 мыңнан астам баланың, соның 98% демалды. Оны біз айтып тұрған тек қана мына қаланың сыртындағы лагерлер емес, ол мектептің жанындағы 65 тематикалық лагерлерді мектептің қасында аштық. Осы 65 тематикалық лагерлердің өздері үлкен көмек көрсетті.